шетелдік шоттардан ақша алған азаматтар 68 миллион теңге салық төлет. кірістер комитеті экономикалық ынтымақтастық және даму емімен электрондық ақпарат алмасу арқылы ортақ конвенцияға қол қойды биылдан бастап жүз заңды тұлғаның шотына қатысты мәлімет алады әзірге шетелден шотына ақша аударған азамат анықталған олардың есеп шотына 45 миллиард теңге түскен 68 миллион теңге салық осы азаматтарға салынып отыр